Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен как всегда Робси. Бүгін сіздермен бірге Оки Крапты ары қарай ойнауды жалғастыратын боламыз. Достар, бұл ойынға сіздер көп просмотр жинапсыздар, сол үшін көп рахмет сіздерге. Сосын мен ойладым Оки Крапты ары қарай жалғастыруды. Bir жағынан бұны ойнаған маған да қызық, сіздерге де қызық деп ойлаймын. Если достар бұл ойын қызық болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Ал қызық емес болса, может быть басқа ойындар түсіруім. Комментарияға жазып кетіңіздер, қандай ойын ойнасам болады екен. Біз алдында білетіндер болса, біз өліп қалған болатынбызды. Өзімен өзі далаға шығып, достар, сондай ситуация болып қалды енді. Сосын міне деревня ана жақта әлі тұр, еш жаққа жоғалған жоқ. Достар, айтпақшыдай, мен бұлай бір сөзбен айтқанда, мен мал асырап отырмын. Ана жақтан пайда болады, ал мен болсам. Сосын енді Майнкрафт, вот достар, осы жақта өліп қалған болатын. Ресурстарым жоғалып кетті ма десем, уж қанша уақыт болды. Десесіз. Мен күшті болды ғой достар. Мен алдында осы жақтарда бір өліп қалғам. Да, достар, мен видео бастамастан бұрын ойнаған бұл ойынды. Міне достар, менің шағын ферма. Достар, қараңыздар. Қандай күшті де. Молодцы. Менде 3 жылқы болды, достар. 3 жылқыны да бір-біріне қосып бір құлыншақ пайда болғыздырам. Потом қайсы мамасы болады, соны үйретіп құлыншағымен бірге алып кетем деген ойдамын. Может быть, жоқ, сіздердің таңдауларыңыз ақ жылқыны, немесе мына қоңыр жылқыны, немесе қатты қоңыр жылқыны алып кетейін ба, достар. Комментарияға жазып кетіңіздер. Қоңыр жылқы десеңіздер, қоңыр жылқы, қара жылқы десеңіздер, қара жылқы, достар. Вот, достар, реклама бітті. Сіздердің босқа алтын уақыттарыңызды алмайын деп пауза қоя тұрдым видеоны. Ал мен болсам, достар, мияқта бір жақсысы, осылайынан не істеп кетесің, өзің екпейсің. Ана жетелдер өздері егер, ал мен оның орнына қорғап берем осы деревня. Бірақ оны қорғаймын, кей кезде ұйықтап қалам. Сондай ма, достар. Достар, айтпақшыдай, бұл ойын ұнамаса комментарияға жазып кетіңіздер. Майнкрафт ойнайтын адамдар бар, может быть. Достар, обязательно просто сіздер комментарияға жазып, мен каналыма тіркелмесеңіздер, тіркеліп кетсеңіздер, не деп кеттім, тіркелсеңіздер, бұл, достар, сіздер үшін Майнкрафтты тіпті сатылатын ойын болса да, скачать етіп алып ойнайтын боламын да, достар. Еще Майнкрафт маған да ұнайды. Түрлі модтар қосып ойнаймыз, достар. Тоже қазірден бастап лайктарыңызды баса беріңіздер. Ал мен сындырвайын деген ғой. Тервайын. Картошка. Антошка. Идем копаем картошка деймін. Кеттік та. Бізде қанша үшін? Үшін қойдым, по-моему. Кеттік. Диван жасалатын болса, диван жасақ. Әйтпесе болмайды ғой. Ой, 2 нан жасауға болады екен.
бірінен жасадық, ал бірінен запастап тұра берсін. Мен шахтаға түсем деген ойда болдым достар. Қазір менде дейтін жұмыртқадан балапан шыға ма екен? Ой, шықпайды екен. Қараңыздар, қандай кіп-кішкентай бала. Мына жылқы үйренген қойдың достар бізге. Вот достар, бүткіл жылқы да үйренген. Мен айтпақшыдай үйретіп қойғам. Біз енді достар, кешіріңіздер, видео көп шықпаған себебі біліп тұрсыздар, ауырып жүрмін. Бірақ сіздерге кішкене қызықсыз болып қалмасын деп видео түсіруге барынша тырысып. Кешір. Жүрмін. Кеттік, біз енді мына деревняны қорғауымыз керек. Бірақ скелеттерден емес, жаман ғой. Зомби болса. Ешекті айтсаң, ешектің құлағы көрінеді деген. Ау басты. Құрт көзіңді. Матай ғой. Тепі-теп. Жоқ. Аш. Жап. Дону. Бізге атып атыр ма? Не қарайсың? Қарайды. Достар, менен осы сияқтарға. Мен де тұрайын деп жүрмін, себебі қараңыздар. Және көргендеріңіздей. Қазір кішкене нақыбым тосын. Қайда. Өлтірдік. Қорықпаңдар, охранник бар. Сіздерге дұрыс көрінмеген шығар. Достар, бұл сақтар жылқы түрлі заттарды асырайтын болам. Алла берді сіздерге қолдауларыңызбен. Шумит етпеңдер. Бұны өз қолыма алам. Сіздер қорықпаңыздар жай ғана. Тыныш. Тоқтаңыздар. Сіз айтыңызшы. Маған қараңыз. Бергеніз. Сіз айтыңыз, бергеніз. Қорықпаңыз, жалмаңыз. Сіз не үшін шумит етіп атсыз? Қояқты жеріп. Келіңіздер, кофе дайындай аласыздар ма? Дайындап берсеңіздер, ішіп аяқ. Ұйқыны ашып аяқ деген ғой. Жоқ па? Кішке қылшалып шығайық. Братандар, айтып қояйын. Скелет зомбиларға қатысты Counter-Strike'та айырған братани. Отырмаңдар, Криперге қатысты емес бірақ. Криперге. Зомбиға қатысты бұл. Сосын паукқа. Counter-Strike'та жыртқа матасын. Кеттік секірамыз. Бұяқта сонша. Бұяқта қызықты бір ерлері бар сияқты. Факел жоқ бірақ. Мен мынандай керек қой. Бұяқта верстак бар екен. Мен дейтін өз қолым верстак жасап жүрсем. Айтпайтын аларым. Бұйттай. Мартысынды жоғамыз. Бәлде тұра берсін. Достар, есілі үшті бізді өлтіріп тастап жатса. Юшкина матрушка. Айтпақшыдай өлмекші еске кірамайды, чорт. Кішкене азайтсыз, диетаға отырсыз, айналайын-ау. Не керек? Чорт десе. Шығамыз, Бірақ жөті қызықсыз. Әліне жететін адамдар мен көріп қой.
жап. Жаным шығып кетті ғой. Скелет бар ма ана жақта? Ана жақтың есігін ашып. Давай. Тану. Ана жақта не үшін келді? Ой, кешір. Верстакта. Енді біз бұяққа жай келмейміз. Біз айтпақшы садақ жасай алатын болыппыз да. Біз меч жасаймыз, записатель. Мынаның орнына мечті. Мынаның орнына садақтамыз. Оқты айтып жасайды. Ешкене жоқ па, бой подсказка деген. Каменный плита. Керек емес бізге. Вот достар, менің түрім осындай міне. Қылыш тасам осындай. Киркас тасам. Кетті. Сен мен үйімнен шығасың. Сен сабыласы отырады. Шықпасаңдар шеш. Ешкі жапсаңшы. Соны келеді кәз. Қалқандарын шар жүреді. Біз енді баспадық ба. Негізі үйге кіргізіп отқан дұрыс емес. Келдір. Мен сиырға. Достар, қанша кожа мен не болады? Былай айтқанда. Ертоқым жасап үшін мен ертоқым қай жасалатынын білмеймін. Кожа. Зомби ма? Бұны келіп тұр. Тыныш. Әйтесің бе? Шүймесің құрчу. Ол жылғы жоқ дейді. Ағаш қарық. Жет кішкене қапасын көтеріп алсын. Ал мен бір сиыр соян. Сиыр бізде ондай көп емес, бірақ көбек. Өлтірдім өзі. Мамасын өлтірмей қойын. Әкесін өлтірейін. Берге. Достар, айтпақшыдай. Күніне бір 4 подписчиктен жинап тұрса, осы сиырды соятын болам. 4 подписчик жинаса, ал өше 8 подписчик жинаса, мен же жылқыларды соятын болам. Жаңа достар, қызғаймыз ба да? Бұны айтпейтін не деп айтамыз? Ё-май, бір жетелу зомби ғана кеткен бе? Нәса. Бір тымда түспеді ма? Айтпақшы маяқтар осылай крипер жарып кеткен болатын, осы жақтарға шахта қазатын деген ой бар менде. Осылайнен қазір кішкене істеп алайық. Бізге дейтін деревянный кирка, басқа, бірақ ағашпен емес, бір железо, может быть, талқылатынбыз. Успех немесе. Мен айттым да, достарды. Қараңыздар, вот железо. Бұл енді успех дейді. Удача, достардан күліп баны. Риск тауып алғанымыз екен. Сіздерде осылайынан бола ма? Бұл дені зомбилар қорқа берсін қазірден бастап ше. Біз бірақ астыға түсетін боламыз. Достар, есілейм. Мен дейтін андай басқа ютуберлер сияқты бір қызықты жерлерге барсын десеңіздер, енді обязательно лайк басып,
Менің арнама тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңіздер сол кезде. Бұл жақта талай қызықтар бар. Сіздер білмейтін, немесе білетін. Сол кезде достар вообще баратын болсақ, күшті ойын деп тұр, шынымды айтайын. Себебі түрлі аңдарды кездестіретін боламыз. Бұл жылқы, сиыр, қой, күн сайын кездестіріп жүрген неміз ғой. Может быть, басқа вообще былай айта алмаймын. Бізде мына жақта бір пауық жүр. Бері кел. Черт. Ё-мо, өліп қалдым ғой. Қайынан өліп қалды? Түсінбей қалдым. Жарайды, бұл ұзақ видео болып кеткен сияқты, достар. Бері кел, тәңелеттің баласы. Бері кел. Ох, шаршап кеттім ғой. Артыңнан қояйын. Бері кел. Жарайды, достар, сіздермен бірге мен, как всегда, Робси. Бүгін біз сіздермен бірге Окиграп ойнадық та, өткен бөлімдегідей өліп қалмадық. Біз енді суперменміз ғой енді. Жарайды, достар, сау саламатта болыңыздар. Если осының жалғасын көргілеріңіз келсе, тіркелмеген болса, мен арнама тіркеліп, лайк енді артық етпес. Басып кетіңіздер. Давайте, достар.